хабарыбызлар бүгін қарашаның 24-ті Миғраж түнінен кейінгі таңғы зікірден кейін хабар жазамыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Зікір қуатында көз тамырларына, көздің қарашығына, көз тамырларының қысымына шипа бар екен. Түктібаятадан дем қуат қосылды. Тағдырдағы өзгерістер алақандағы сызықтардан көрініс тауып, алақан сызықтарды қоса өзгереді екен. Қандай да бір тағдырға өзгеріс келсе, ол бір байқалмайды екен, бірақ зерттеген адам байқауына болады екен, алақан сызықтар қоса өзгереді екен. Иә, дұрыс, мен мына осы алақан сызықтарын зерттеумен айналыстым. Сосын жұрттың алақанын оқитын едім де. Оқығанда мен оны бір немен бір білімділік бұны оқымаймын. Ана алақан сызыққа қарасам, көзімен байланысты екен ғой. Сызыққа қарасам, өз сөз келе береді да, бір оқиғалар, өткені келеді, тағы сондай алдындағы келе береді. Мен соғысын өзім таңғалатын, бұл неге деп, мен оны білмеймін ғой, мен мысалы мынау жүрек, олар сияқты оқымаймын, мынау жүректің тиесі, мынау сіз, мен тек қана сызыққа қараған кезде өзіне өзі, сонда таңба арқылы ақпарат оқылады дегенде, кейін мен өзім алақанымда сызық мен жаттап алдым ғой, өзім алақаныма қарап мен сөйтіп отырсам, мен ата жолына келгеннен кейін бірте-бірте мен алақанда сызығым өзгере бастады, мен таң қалатындығым. Бір сызықтар жойылып кетті, екінші сызықтар қайттан бір ұзарды, мен соған қарап таң қалдым. Бұл сонда қазіргі мынау көбінесе мына көзінде сол кезде тез балалар оқиды екен де, сондықтан көз тазармай қазір көп қой, жаңағы кесіліп қарайтын, оған қалағанды оқытуға болмайды. Бұның өзі мына алақан, енді алақан алдайды деген ғой қазақта. Алақанды оқытуға болмайды, естеріңде болсын, ешқашан да ол болмайды. Ол арқылы сендегі ақпарат ұрланады. Қазір соны ұрлап жайып жатқандар көп, алақанды оқып ақпараттарды. Ол ана оқи алмаған нәрсе, ол көзін жетті алды ғой, сол арқылы ұрланып жатыр. Ана осы де оның ішінде отыр жаңағы дию ма, пері ма, ана отырып алған солар оқып жатыр. Міне осыны халық білген дұрыс. Сарбай ата, сабырсыздық ашу танытқан сайын жүректі ыстық қан шайып түсіну қабілеттерің жойылады деген мысалды. Тізе буын ауруларының шипасы ашылар Құдайдың білдіруімен деген ақпарат келді. Қазір көп үлкен адамдардың тізе буын ауруларының бір әрі ашылмай тұрған бір құпиясы бар екен, бірақ аз уақыттың ішінде сол Құдайдың білдіруімен бұның себебі де анықталады екен. Иә, дұрыс, бұл әлем бойынша тізе ауруынан сүйекті маймен байланысты ғой, ана несін төбедегі ана қақпағын ашады да, соны теседі да, ана сүйек ана майын тартады да, ішіне ана май кіріп кетеді, соның ішіне цемент құйып тастайды екен. Сосын оның өмірі 5 жылдан аспайды. 5 жылдан артық өмір сүрген адам жоқ ондай сүйектеріне. Сондықтан енді бұл құпия ашылғаннан кейін әлемдегі бұл қазақта болатын бұл Нобель сыйлығын алатын кәдімгі үлкен дәреже ғой осыны. Соны меңгеріп жатқан жоқ біз, қайта соны жұртқа таратып біз соны қайта өзіміз соғысып жатырмыз, бізге қазаққа керек жоқ деп. Адам қандай да бір ауырмен ауырғанда сүйектерде жаңағы аурудың қоздырғышы жазылып қалады екен, сүйектің кемігінде тұрады екен. Ана кейде бір тамақ жеген кезде, сүйек қайнатқан кезде сүйектің арасында бір кемігі тұрады ғой, қоңыр болып, соның ішінде жазылады екен жаңағы аурудың қоздырғышы. Сосын қан адамның ағзасында ара тұра жаңарған сайын кеміктегі ауру қоздырғышында қозғайды екен, сол кезде ана ауру қайта қайтып келеді екен адамға. Сол аурудың атын ашу дейді. Оның кезінде ана көктігің бетіңе шығып отыр ма дейді да, сол сүйекте тұрған сөз сүйектен өтеді дейді, сөз арқылы кірген. Сондықтан сондай ауру бар ана ашуланшақ адамдар айналайын мен иман берсінде меңгеру керек та, соның емі сонда тұр да. Сені боқтап жатса айналайын де, айналайын саған иман берсін, міне осы сонда тұр да. Ол аурудың аты ашу. Ашу деген ол сутегі менен көміртегінің қосындысы, сол ана сүйекте тұрған ол бір қарғыс сөз, өзіңнің боқтығың болып сөз сүйектен өтеді дейді, сол қалыпқан жанның сол десі, міне осыны бұл солай ашылып жатыр. Сол жаңа солай ақпарат келді да, қазақта сөз сүйекке өтеді деген, сөз сүйектен өтеді деген сөз бар. Сол ауруға себеп болған күнәні айтып сөзбен қамшылап сөйлеген кезде сол дәл сол күнәға байланысты сөз айтылса ана ауру жойылады екен. Сол сөзді дұрыс пайдаланып айтса сүйекке сіңген ауруды жеңеді екен. Содан кейін көбісі ана көңіліне қарап айтпаймын дейді ғой,
сол керісінше жаңа аурудың орнығуына әсер береді екен. Ал бұлай оны айтса, дөп түсірсе, ол жойылады екен, адамның ішіндегі соған қарсыласады екен айтпасын деп. Осы осыны мінекі ата жолын соттаудың өзі осында тұр. Біздің қазақтағы мал жаның аман ба деп амансады ғой. Мен сосын мына прокурор сот, мына ел биліктің малдарының дұрыс еместігін айттым. Соған барып сендер біздің діни сезімімізді, яғни айтқанда біздің сол ана отырған нәпсімізді сен, нәпсімді, мен нәпсіні айыптадым ғой. Сон сен біздің нәпсімізді айыптадың деп, осы бүкіл жан осы ата жолын соттап, әлі кезге дейін жалғасып жатқанның өзі, солар осы ауруды жасырумен айналысып жатыр. Қалайда осымен біз өмірден өтеміз деген. Бұл мінекей қазіргі отқан ертең бүгін болмаса бәрі ертең тұрып анықтады. Міне сөз сүйектен өтеді деген, ана нәпсіңді айыпта деген ғой. Мен соны айыптадым нәпсін. Биліктің отырған сендердің нәпсілеріңді осындай малдарың дұрыс емес. Біреуің ешкі айналып кеттіңдер, біреуің енді соны алып та болады. Ол шәкәрімде жоқ, ол абайда жоқ, ол исламда жоқ деді да, ата жолын соттап құдалаудың өзі осында тұр. Тоқаев билігі құдалап соттады. Сонан Жақып Асановтар. Міне ол соларда тұрған нәрселер, мына осы біздің Жақып Асанов сияқты сол ел басқаруға тұрғандарында тұрған дерт мынау. Аха. Осы бүгінгі ақпарат. А, қабыл болсын. Бисмилляхиррахманиррахим. 25 қараша таңғы зікірден ақпарат. Оспан Батыр ата бейнесі көрініп өтті. Оның басында бөркі, үстінде шапаны болды. Ал өзі ат үстінде көрінді. Қайран ұрпақ қазағым, маңдай терім төккен қаным, айырылып асыл тегіңнен алыстап кетіп барасың, қайтып қане ақтарсың, бабалардың наласын деген үн келді. Келесі көріністе қалың жауған қар көрінді. Одан түнел қылып жол салып жатқан адамдар көрінді. Бұл шығыстың бір елді мекені болды. Келесі көріністе Гүлзия көрінді. Қара келген жап жалтыр машинамен қалың қарды бұзып өтіп бір үйге келіп түсіп жатты. Ол ата жолдың шаруасымен жүр екен дейін. Қар үйдің төбесіне дейін жетіп тұрған өте қалың болды. Сол қардың үстіне шығып мен қарап тұрмын. Надай қалың қардан қалай ғана өтіп келген деп таң қалыспен қарап тұр екен. Бисмиллахиррахманиррахим. Қайырлы бүгін таң намазына келген ақпаратта алты арыс әр уақыт келді. 300-дің басын қосқан Абылай хан ата көш басып бағыт белгіленді деп келді. Үш бағытта: біріншісі ақыретке қызметпен ақталу, екінші пендешілік өзің өміріңмен, үшіншісі өднелікке кетесің деген ақпарат келді. Адам ойлап таппайды, адам ойлап тапқан емес, Құдайдың қалауы жаңа ғасырға қадам басу. Уақыт өткізіп алдық, көп уақыт өткізіп алдық. Көш басталды, көштің басы қазақ. Адамзат колесо времени деп келді. Колесо времени скорость набирает деп. Үлгеріп қалу керек. Жаппай адамзат 53-ке түсіп, ізденіске түседі. Өзіңді, әулетіңді құтқарып қал деген ақпарат келді. Көзге көрінбейтін 53 өтіп жатыр адамзат жер бетінде басталды деп. Бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атынан бастайын. Бүгін 25 қараша таң намазына зікірдегі көрініс. Бірінші көрген көріністе Варшава деді, Польша елінің астанасы. Төбелерінде қара бұлт төніп тұрды. Халықтар ереуілге шығып, түгел Европа халық, Европа елі Польша еліне қарсы шығып жатқан көрініс, осындай көрініс. Содан кейін көрсеткен Беларусь елінде бір завод төтенше жағдай болады, завод зарылады ма, сондай бір көріністі болды. Содан кейін Греция елінде де көп заводтар жабылып жатыр, осындай көріністі. Европа елінде жалпы алғанда дағдарыс болып жатыр. Орыс елін көрсе, орыс елінде қайтадан машиналар шығарып жатыр көп, бірақ ешқандай ел алып жатқан жоқ, осындай көріністі. Бүгінгі алған ақпараттар осы.
Ордаға Сүйінбай ата келді, домбырасын ордан аластады, қаралық салып түсірді. Алла Тағаланың таңдап алған бес атаның бірімін. Мұны кейбіреулер тіпті қазақтың көпшілігі мазақ қылып жүр ғой. Асықпандар, көздерім жететін күнде өте алыс қалған жоқ. Қырқына шыдап, қырық біріне шыдамағандардың кейпін киетіндер де баршылық. Алла Тағала сабырмен сынап жатыр. Электен өту кезеңінде барлық күшіңді сал, өлшпей беріспе. Бізде ел атынан айтысқа түскенде мың өліп, мың тірілгенбіз. Қылпылдаған қылыштың жүзінде тұрғандай күй кештік. Бәріміз теріміз сорғалап, дымымызды шығармай, бір Алла мен аруағымызға жалбарандық. Лүпілдеп соққан жүректен Алланы ешқашан шығармадық, әділетті ту қылып ұстадық. Сендердің де туларың бар, ғайыптан берілген Айшананың ақ туы. Әркім сол туды құлатпау үшін зәрредей үлес қосса, ертең сый-сияпатын Алла Тағаладан еселеп алады. Осыны түсінген адам өзі де бір қам жасары сөзсіз. Адамда итжанды демей ме? Аталарың, сол итжандылықтарыңды көрсететін күнің дәл келіп тұр. Үнем Аллаға жалбарынсаң, тура жолды табарсың деп кетті Сүйінбай ата. Армысыңдар, бүгін Қарашаның 24-нің кеш ақшамы күнінен келіп барып жүрміз. Бисмиллахиррахманиррахим, зікір қуатында жауырынға арқаға шаншу қадалудан, сондай ақ иық, бұқана сүйектер зақымына дем шипа түсті. Түктібай ата демін салып қуат қосты. Аталы сөздің қадыры бар, құлақ аспағанға тиетін наласы бар, майы тамған сөзді тыңдамағанның жақсылыққа қарсы жаласы бар деген сөздер келді. Көпшілікте жаппай түрлі ауру, бұрынғы дерттер оянып қозғалатын кезең басталады екен алдағы 15 күнде. Құдайдың сөзін дұрыс қабылдағандарға жеті қабат қорған түсер деген ақпарат келді Түктібай ата белгісімен. Сондай ақ теңіз, өзен, көл суларының буланып қатуына байланысты жер көк араға түсетін хабарлар көместен көрінуге бейнеленеді деген ақпарат келді. Сондай ақ Түктібай атаның белгісімен қазіргі кезең ақ пен қараның айқасы шиеленіскен түсі қарақырған деген атпен атап өтті ата. Ақбақсылықтың келесі дәрежесі бекиді екен осымен. Дұрыс, қарағырған дегеннің сөзінің мағынасының өзі мынау қазір сол мына қаралықтар сол күшейіп анау соны өзім былай айтқан Алла Тағаланың өзінің өзім біреу жазалайтын болсам бар есікті ашып қоямын дегенде дәулетім жазалайды. Сондай соны қаралықтар сол есікті ашып қойғанда қарағырған деген солар өздерін дозақ қылып кәдімгі арпалысып жатыр да, олар күнәні онан сайын арттырып жатыр. Міне қарағырған деген сон сол сөйтіп анау тегесерге қара таппай өзінің күнәсі егер де соған жетіңкіремейді әлі жазалануға, әлі соған толтырусын, алысын толтырусын, осындай барлық сондай сұр. Ай, неше түрлі сөздер айтып жатыр, неше түрлі қарағырған деген сол мінекей. Осы біздің арамызда болатқанның бәрі осы қарағырған мінекей. Сонда қара не істеп жатыр? Өзін өзін қырып жатыр. Айналып келген ертең оның жауабы келеді Құдайдан. Сол кезде сосын өзі болды бітті. Сонда осындай әркімге өзінің ниетін тексереді. Ал не істейсің? Есікті ашып қояды да. Бәрімізге де есікті ашып қойған. Жамандыққа өзің біл, жақсылыққа осын шыдаса, төзсем, онда сыйын аласың. Ал енді сон шыдамай сен жамандыққа кіріп кетсең, болды, онда өзің. Міне осы жағдай қабыл болсын. Таң зікірі, Зере ана. Шаштың тазданып ауыратын ауруы келе жатыр. Әйелдер шашы антенна қызметін атқарады. Шаш ұзындаған сайын сезімталдық пайда болады. Егер де басын жалаңбастықтан қорғаса. Тағы да ібіліс халықты ойын сауықпен алдамақшы. Қарақұмды жайлаған қой шаруашылығы артар. Басты қадірлеу, Ресей билігі кертартпа саясатта. Жанды, ділді өсіруге талпыныс жасау. Ахманапты қасиетті меңгерер ерлер алға шығар. Ата жолы күрес майдан сөз майданы. Бес қаруыңды сайламасаң, құр бос қыларсың. Аналар бұрынғыша үйде босынатын болады. Перзентханаға жүгінушілер аз болар. Тар құрсақты кеңейтіп, тасемшекті жібіткен перзенттері ана сүтін ақтауға тырысуы керек. Бақанас руындағылар бақташылыққа мән бергені дұрыс. Жүсіп пайғамбар құдығы ашылар, зиярат етушілер болар. Әжелікті меңгермей ата-баба салт дәстүрімен жүре алмағандардың жаны жоғалып ауысып қазақ болуға зар болар. Таң зікірі Сүйінбай ата 14 санның белгісі түсер Құран аяттарына қарсылық танытар. Ақыреттен гөрі дүниелікті қолайлы көрер.
Жалған сөздерді арттырар, өзін артық санап, тәкаппарлық жасар, ібілістің қатарын көбейтер. Екі қолдан жасағандар іштей өкінер. Көркем сөзбен, сабырлықтан олар жамандықты жақсылықтай көрер. Іштей қуанышқа бөлінер. Алла қаласа, көп азамай, қаралыққа ергендер өз азабын алар. Қайырлы кеш, бүгін келген ақпаратта бірінші қысқаша көрініс болды. Қыс мезгілі екен, қыс мезгілінде жаңағы алма ағаштың гүлдеп тұрғанын көрсетті. Батыс Қазақстан деп үнімен келді. Одан келесі көріністе атқа мінген басында жолдығасы бар батыр келді, Раян батыр деп келді. Одан үшінші ақпаратта мына Жалаңашкөлдің перілері көтерілді деп келді. Қайыркеш, қора жақта бір топ ер адамдар жүр. Сол мен өз қызыма айтып тұрмын да, сол адамдарға жоламай деп. Келесіне де Раушат ате, көріністе Раушат ате өз үйінде қолында сол әдемі алқа ұстап тұр да, қай кезде кием деп ойланып тұр. Содан кейін бір бұзауымыз сиырға айналып кетті. Бір кезде сиырға айналып кетті. Біздің қораның есігі жабық, бірақ ана жақтан өте жап жарық болып тұрған көрініп тұр да. Ассаламу алейкум, әлеуметтік қауым. Бүгін қарашаның 25-ші жұлдызы кешке ақшам түскен ақпарат. Қазір енді көрген білген айтып өтсін ағайындар. Кеш жарық. Бүгінгі көріністе жол тауға қарай кетіп баратқан алыстан бір жарық нұры көрінді. Сосын қараңдаған бір зат байқалды. Енді ол жақындап келген кезде қаба екен деп ойладым. Өте үлкен болып тұр. Бірақ сол бір ананың камзолы үстіне киген сондай. Қара сұрлау кішкене алыстан бірақ қара болып көрінді. Сосын бұлақ суындай мөл, бұлақтың суы бар ғой, мөлдір. Соны кешіп бара жатты. Аяғында мәсі емес, бірақ мәсіге ұқсас аяқ киім болды. Сондай көрініс болды. Сосын екінші көріністе көк көйлек, ақ кимешек киген бір ана бесік тербетіп отырды. Ол енді өзім деп өзіме ұқсаттым. Бисмиллахиррахманиррахим. Чехословакия деп келді Европада. Соның үйдің жері әдемі, соның шатырында бір аяз ата отыр. Сосын түсті де атқа мініп кетіп жатыр. Солай қолымен мына маскасын шешті. Сонда сайқ мазақ болып көрінді. Орманда ағаш ұстасы бір орманда ескі ағаштардың жапырақтар түсіп адам бейнесіне келеді ғой, былай жаман болыпшы, мұрны там көзі көрініп сондайларды ұстап ұста нетіп жатыр екен, сүргілеп жатқан екен әдемілеп. Және де мынау мясник иә, вот өзінің фартуғында сол етті бошалап отыр, сондай көрініс болды. Және де екі пирамида сияқты, бірақ пирамида емес, үшбұрышек, бірақ ана үшбұрышек өте ұзындау екен, қыры көрініп тұр да, тегіс өте. Сөйтіп біреуінде ортасы ашылды да, ақшылдау тастар шықты. Екіншісінде ашылмады, көрінбеді. Сондай көрініс болды. Және де мынау орман, қалын орман, ұзын ұзын де орман, сол талдар сияқты үлкен ешкі, ақ ешкі мүйізі де үлкен екен. Әрең жүріп келді, басын шығарып сөйтіп өтпекші болды орманның ортасында. Орман былай қысып тастады да, майыстырып өткізбей қойды, мұжылып кетті. Сонда көрініс болды. Және де аю, аю әбіржіп отыр, кәрі екен, тырнақтар ұзын көрініп тұр. Қасында түлкі майысып өтіп кетті қасынан. Бисмиллахиррахманиррахим. Зұлқайнар құтыс ата қолдау салды. Зікірде көріністе қазақ халқының арасында қатты толқындар болатынын көрсетті. Өңшей жастар жүректері қатайған, адай руынан бас көтеретін ұшқындан жалын жанып тұрған от отқа айналады деген ақпарат келді. Екі жылан бірақ бірі қара айқасып тұр. Серікжан Біләшті көрсетті, бетінің сау жері жоқ, қатты соққыға алынған. Ес-түссіз, қолында кісені бар, столда қараңғы бөлмеде отыр. Бекет ата қолдау салды.
Jindar alemin kördüm. Ekige bölünüp, şaykasqa dayın tır. Denem qatty muzdap, şoşınıp kettim. Kudaydan buyruk kütüde, dinde jürgen adamdarga salafit. Ağımında jürgen köp adamdın, öz ara jasağan kastandık aram pıyğıldarı iske aspay deken. Müslüman jindar köbünün basın şabadı degen akparat geldi. Kazakistan'da ülken özgörüs birlik basındağılar kıskarat. Tokayevke Karasayata koldau saldı. Masondık jüye aңдуда. Kuytortku hareketleri jüzege aspaydı. Angliya, Germania kalkında, kalkındağı kazaklar öz erin, eline oralat. Ülken süt önüm öndüretin zavottor bolaşaqta boy köteret. Öndürüs salası belen alat. Ülken de tekti kazaklar birget degen akparat geldi. Karaşanın 22'si keşkin zikir. Orda Galmerek ata geldi. Tayak men ordan alastadı. Karalık salıp tüsürdü. Adam balası bilistin aylası tural köp oylan jatpaydı. Ata joldıklar başka adamlar misaltırganda bilistin aylasın tez tüsünüp kaladı. İblis kayırsız teren bilimmen aqı sonkarlarının özünü aynaldırıda üst üstüne ödete tüstü. Allah tağılar ırktep jatır. Sonun özünde elde betperde şeşilme solkıldap jürgünder barşalıq. Köp zamay ondaylar özlerine anıq kürsetedi. Çaydın tasında ırktelip, öte azğantay nağız, arvaq degender gana kaladı. Onda 200'ler özlerin betperdesin kalay şeşkenderin özleri de baykamay kaladı. Şaytan olarga özlerine kün dürüst dep kürsetedi. Sol üçün bükül can dünyemen özünde özün kol kalmasan bittim deyber. Kağıdadan ayrılma. Ayrılsan bittin, sağan, bildirmey, tumuldırgın kigize koygan bilmey de kalarsın çaytanın. Sonan son on jönde öte keş bolat dep kette Almerek ata. Altyazı M.K.